Кедергілер жойылды. Қазпочта акционерлік қоғамы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының бөлімдері мемлекеттік бағдарламасында бір деңгейде қызмет көрсету форматына көшуде. Аталмыш жаңашылдық бүгінде облыс орталығындағы екі бөлімде орнатылған. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Петропавлдағы нөмірі 7-ші почта қызметі қалалық бөлімінің іргетасы қаланғалы 17 жылдан астам уақыт өтті. Бүгінде бұл бөлімге сәлемдемелер алуға келетін адамдардың санында шек жоқ. Жергілікті бөлім тұрғындарға қызмет көрсету сапасын арттыру үшін Қазпочта акционерлік қоғамы бизнестің трансформациясы атты республикалық бағдарламасы аясында жаңа тұғырлар орнатты. Олардың ескісінен ерекшелігі құжаттамаларды бұрынғыдай түрегеп тұрып емес, енді отырып оператормен бет-бет сұхбаттасып толтыруға болады. Это очень удобно. Біздің бөлімшенің бір деңгейде қызмет көрсету форматына көшкеніне бір айдан астам уақыт болды. Бізге де клиенттерге де өте ыңғайлы. Әсіресе мүгедек жандар үшін тиімді деп айта аламын. Александра Ткаченко 84 жаста. Көне көз қарияның сәлемдемелер алуға не болмаса жолдауға облыс орталығындағы нөмірі 7-ші почта қызметі қалалық бөліміне келіп жүргеніне 20 жылдан астам уақыт болды. Оның айтуынша, жаңа тұғырлар әсіресе зейнеткерлерге өте ыңғайлы. Себебі кейбір қариялардың оператормен түрегеп тұрып тілдесуге бойлары да жетпейтін. Бұрынғы кезде шыны керек ыңғайсыз болған еді. Кейде қол қою үшін тіпті зейнетақымызды санап алған кезде бағанға бойымыз жетпей біраз қиындықтар туындап жататын. Енді міне бәрі жақсы. Барлық қызмет көрсету орындарында осындай жағдай жасалса, нұр үстіне нұр болар еді. Нөмірі 7-ші почта қызметі қалалық бөлімінен бөлек бұл жаңашылдық нөмірі 9-ші бөлімінде де орнатылды. Бір деңгейде қызмет көрсету форматының енуін қала халқы құптап отыр. Было очень неудобно, что менің нөмірі 7-ші почта қызметімен жұмыс істеп келе жатқаныма біршама уақыт болды. Жаңа форматқа көшкендері біз үшін жақсы. Сейчас очень удобно. Жаңашылдық оператормен тілдесуге жақсы, оның түрі де көрінеді. Даусы да жақсы. Қазіргі таңда қаламызда 13 бөлімнің ішінде тек екеуінде ғана жаңа формат үлгісі енгізілген. Келер жылы облыс орталығындағы барлық бөлімдер бір деңгейде қызмет көрсету форматына көшірілмек. Самат Қайырденұлы, Риат Шони, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.